Марафон қазір тек спорттық шара ғана емес, мәдени үрдіске айналды. Әлем елдері өз аймағындағы өзекті проблемаларға қоғам назарын аудару үшін жыл сайын жүгіру сайысын ұйымдастырады. Мысалы, Нью-Йорк, Бостон марафондарында миллиондаған адам алдына мақсат қойып, шараға қатысу арқылы өздерінің күш-қуатын сынайды. Ал марафон қашықтығы неге 42 шақырым 195 метр екеніне үңіліп көрдіңіз бе? Негізі марафон қала атауы. Ертеде грек батыры Филиппидес парсылармен болған соғыста өз әскерінің жеңіске жеткенін тұрғындарға сүйіншілей жеткізу үшін марафон мен Афина қалаларын арасын жүгіріп өткен көрінеді. Содан бері бұқаралық спорттың осы түрі қала атауын иеленді. Ең бірінші сайыс та дәл осы марафон мен Афина қалалары арасында өткізілді. Ал марафон қашықтығына байланысты мынадай қызық дерек бар. 1908 жылы Лондондағы олимпиада кезінде патша отбасы жаппай жүгіру сайысын өздері тұратын Виндзор сарайының терезесінен тамашалағысы келеді. Ал жүгіру алаңы мен патша қорғанының арасы 2 шақырым 195 метр болған. Сөйтіп оған дейін 40 шақырым болған марафон ресми түрде 42 километр 195 метрге ұзарды. Ал марафоншылар арасындағы рекордтарға тоқталатын болсақ, ерлер арасындағы үздік көрсеткіш Кения спортшысы Денис Киметтоға тиесілі. Ол 2014 жылы Берлин марафонында 42 шақырымды 2 сағат 2 минут 57 секундта жүгіріп өтті. Ал әйелдер арасында ұлыбританиялық Пола Редклиффке тең келетіні жоқ. Ол дәл осы қашықтықты 2 сағат 15 минут 25 секундта бағындырды.